Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Ва адам, яғни біздің адам атамыз айтып жатыр. Сен боларға, яғни періштелерге мынау саған үйретілген заттардың, яғни жаратылыстың есімдерін, атауларын айтып берді. Адам алейхиссаламға сәжде етуге періштелерге әмір береді Алла Тағала. Неге? Себебі Адам алейхиссаламның бұл жерде періштелерден білімі артық болды дейді. Бір хадистерде келеді. Білім жолында жүрген пендеге таудағы тастар, судағы балықтар, ормандағы бүкіл хайуанаттар, талдардың барлығы да истиғфар айтып тілеуін тілейді дейді. Сонымен қатар бұл аят тағы бір нәрсені бізге көрсетеді. Нені көрсетеді? Бұл аят яғни ғайыпты, болашақты немесе көрінбейтін жағдайды Алладан басқа ешкім білмейді. Енді бұл періштелер мен адамдардың мәселесі. Періштелердің елшілері абзал ма? Жоқ, адамдардың елшілері, яғни пайғамбарлары абзал ма? Бейкүнә адамның, қылмыскер емес, ол өлім жазасы мен жазаға кесілген адам емес. Ешқандай күнәсіз оның қаны төгілді, өмірден өтті. Өкінішке орай біздің заманымызда да ол нәрсе болып жатыр. Сол дейді, анау Кабаның төңкеріліп қалғанынан Алла Тағала үшін ауыр күнә. Бақара сүресінің басындағы аяттарды айттық. Кәпірлерге қатысты 3 аят, момын мұсылмандарға қатысты Бақара сүресінің басында 5 аят, ал мұнафиқтарға қатысты 13 аят Алла Тағала келтірген. Бақара сүресінің басында. Ғұламаларымыз оның барлығын біз тәпсірде айттық. Ғұламаларымыз айтады, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті бауырлар, жамағат, Алла Тағала өзінің үйіне басып келген қадамдарымыз сауапқа жазсын. Бүгінгі мәжіліс сұхбатымызда құзырында мақталған, періштелері қоршаған және өзінің рахымына бөленген мәжіліс сұхбаттардан қылсын. Сәрсенбілік сұхбатымыз Алла Тағаланың кітабының аясында. Біз әлі Бақара сүресіндеміз. Әрбір аятты барынша дұрыстап ұғынып, түсінуге әрекет жасап келе жатырмыз өздеріңізбен бірге. Бүгін 33-ші аят. Астағизу биллахи минаш шайтанир раджим. Қала я адаму анбиъхум би асмаихим. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون صدق الله العظيم بل الله تعالى نم بقرة سورة نيجي وتس شنچة آياته. Періштелер 32-ші аятта өткен сұхбатымыз айтқан болатынбыз. Алла Тағала олардан адам атаға, Адам алейхиссаламға үйреткен есімдерді сендер айтындаршы кәне деп талап еткен уақытта олардың барлығы да білмейтіндіктерін мойындап бас тартты. Тек қана Раббымыз, сен бізге үйреткен білімнен артық бізде білім жоқ. Сен білуші де, хикмет иесі өзіңсің деп барлығы Алла Тағаланың алдында әлсіз екендіктерін білдірді. Сол уақытта енді періштелерді өздеріңіз білесіздер, мен өзімнің орынбасарымды осындай басқа мақлұқты жаратамын деген уақытта періштелер сондай бір пендеңізді жаратасыз ба, олар жердің бетінде бүлдіреді, қан төгеді, ал біз өзіңді ұлықтаймыз, дәріптейміз, тәсбих айтамыз, кемшіліктен пәк дейміз деп жауап берген болатын періштелер Алла Тағалаға. Сондықтан Алла Тағала Адам алейхиссаламның ерекшелігін көрсету, дәлелдеу үшін мынау сұхбатты өрбітіп келе жатыр. Сөйтіп Алла Тағала айтып жатыр Адам алейхиссаламға. Періштелердің барлығы жаңа жаратылған жаратылыстардың
есімдерін, яғни атауларын айтудан бас тартқаннан кейін, «Я Адаму, әнбиғум би әсмәйхим» деді. Ва Адам, яғни біздің Адам атамызға айтып жатыр. Сен бұларға, яғни періштелерге, мынау саған үйретілген заттардың, яғни жаратылыстың есімдерін, атауларын айтып берді. Хабарла бұларға деп. Яғни бұл жерде ғұламаларымыз айтады, Адам алейхиссаламның артықшылығының не екендігін періштелерге көрсетіп тұр, ол да болса білім дейді. Яғни Адам алейхиссаламның артықшылығы осы тұста періштелерден білім болды. Сондықтан келесі аяттарда қазір келеді, Адам алейхиссаламға сәжде етуге періштелерге әмір береді Алла Тағала. Неге? Себебі Адам алейхиссаламның бұл жерде періштелерден білімі артық болды дейді. Сонымен қатар бұл аятта Алла Тағала білімнің, ілімнің қаншалықты дәрежесі жоғары, қаншалықты артықшылығы бар, қаншалықты оның маңызы зор, соны ескертіп отыр дейді. Мысалы, бір хадисте өздеріңіз білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: «Ва иннал малаиката ла тадау ажнихатаха ридан ли талибил илм». Яғни періштелер білім жолында жүрген пендеге разы болып, өздерінің ықыластарымен, разылықтарымен оларды қанатында алып жүреді дейді, қорғап дейді. Оларды қанатында алып, солай оларға қамқорлық періштелер көрсетеді дейді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі. Яғни періштелер не үшін ол Алланың құлына, яғни адамның баласына не үшін оншалықты қамқорлық құрмет көрсетеді? Себебі ол білім жолында жүр. Себебі ол пайдалы білімді меңгерейін деп жүр. Бір хадистерде келеді, білім жолында жүрген пендеге таудағы тастар, судағы балықтар, ормандағы бүкіл хайуанаттар, талдардың барлығы да истиғфар айтып тілеуін тілейді дейді. Бұл да болса, яғни білім жолының қаншалықты біздің дінімізде ұлықталғанын білдіреді. Алла Тағала Құранда басқа аяттарда айтады: «Құл хәл ястауи ләзина яғламуна вәлләзина ла яғламун» дейді. Сен оларға айт дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға, ол білетіндер мен білмейтіндер тең бе дейді. Осылайша білімдінің, яғни ғалымның білімімен өзіне, айналасына, Алланың мақлұқаттарына, яғни пенделеріне пайдасын тигізіп жүрген адамның осылай дәрежесін көрсетеді. Сосын тағы бір аятта «Ярфаиллаху ләзіна аману минкум, вәлләзіна утул ілма дәрежат» дейді. Алла Тағала сендердің иман келтіргендеріңнің және солардың ішіндегі білім иелерінің, ғалымдардың дәрежелерін көтереді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тағы бір хадисте айтады, бір ғалым дейді, әбіліс шайтан үшін мың құлшылықта күнделікті жүретін абиттен ауырлау, қиындау дейді. Яғни әбіліс ғалымды, білімді азаматты шатастыруы қиын, яғни азғыруы, уәсуәса жасауы қиын болады екен әбіліске, жай құлшылықта күнделікті жүретін адамға қарағанда. Бұның барлығы да, яғни білімнің, ілімнің маңыздылығы, артықшылығы. Бұны да біздің ғұламаларымыз айтады. Бұл жерде Алла Тағала осылайша Адам алейхиссаламға артығымен білім үйретті, сол өзінің үйреткен білімінің қаншалықты маңызды екендігін періштелерге көрсетіп отыр дейді. «Фәләмма әмбәәхум бі әсмәйхим, қала әләм әқул ләкум, инни әләму ғайб әссамауати вәл арды» деді. Қашан Адам алейхиссалам оларға бүкіл сол жаңағы Алла Тағала талап еткен жаратылыстардың атауларын, есімдерін айтып бергеннен кейін, Алла Тағала періштелерге айтты, мен сендерге айтпадым ба?
Мен аспандардағы жердегі ғайып көзге көрінбейтін нәрсенің барлығын білемін ғой деді. Алла Тағаланың бұл жерде яғни біліміне ешқандай күмән де шәк момын мұсылманда болмайды. Себебі Алла Тағала көрінетінді де көрінбейтінді де болашақта, өткен шақта, осы шақта не болып, не болып жатқан, не болғанының барлығын бірдей біліп біледі. Алла Тағаланың білімінде ешқандай шек жоқ. Сонымен қатар бұл аят тағы бір нәрсені бізге көрсетеді. Нені көрсетеді? Бұл аят яғни ғайыпты, болашақты немесе көрінбейтін жағдайды Алладан басқа ешкім білмейді. Алла Тағала соны ескертіп отыр. Енді бұл періштелер мен адамдардың мәселесі. Періштелердің елшілері абзал ма? Жоқ, адамдардың елшілері, яғни пайғамбарлары абзал ма? Яғни Джабраил алейхиссалам абзал ма? Біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам абзал ма деген мәселеде біздің ғұламаларымыз біраз өз пікірлерін айтады. Бір тобы ғұламаларын айтады, адамдардың пайғамбарлары періштелердіңкінен абзал дейді. Ал енді бір топ айтады ғұламаларын, періштелер адамдардан абзал. Неге? Себебі Алла Тағала періштелерді Құранда «Уайбадум мукрамун» деп сипаттайды. Олар сондай құрметтелген ізгі Алла Тағаланың құлдары дейді періштелерді. Сосын тағы бір аятта айтады. Бұл Тахрим сүресінде, алдыңғы Әмбия сүресінде. «Ла ясуна Аллаха ма амарахум, ва яфалуна ма юмарун». Бұл періштелердің сипаты. Алла Тағала оларға не әмір етсе, олар Алла Тағаланың әміріне ешқандай қарсы шықпайды дейді. Және өздеріне бұйырылғанды орындайды мүлтіксіз дейді. Сондықтан періштелер абзал дейді. Періштелер ешқашан Алла Тағалаға қарсы шықпайды, сонымен қатар күнә іске бармайды періште. Сондықтан олар абзал дейді. Ал енді тағы бір неде бұл Нух алейхиссаламның сөзі. Қул ля акулу лакум инди хазаинуллахи ва ля аъламул гайба ва ля акулу лакум инни малак. Мен сендерге айтпаймын деп тұр. Пайғамбар айтып тұр. Яғни өзінің халқына, қауымына айтып отыр. Мен Алла Тағаланың бүкіл қазына байлықтарының барлығы менің құзырымда деп айтпаймын дейді. Сонымен қатар мен ғайыпты да білмеймін. Және мен сендерге періштемін деп жарияламаймын дейді. Яғни бұл пікірді айтатындар айтады. Егер пайғамбар періштеден абзал болатын болса, онда мен сендерге періштемін деп айтпаймын деп періштені өзінен абзал көрмеген болар еді дейді. Әрине бұл кішкене сондай даулы мәселе. Ал енді адамдардың пайғамбарлары, ізгілері, артық дейтіндері мынау аятқа дәлел келді. Мынау аятты дәлел ретінде келтіреді. Алла Тағала Құран кәрімде Бәйіна сүресінде айтады. «Иннал ләзіна әмәну ва амилу салихати уләйкә хум хайрул бәрия». Шын мәнінде иман келтіріп, ізгі амал жасағандар, олар бүкіл жаратылыстың абзалы, хайырлысы солар дейді. Бүкіл жаратылысы. Неге? Себебі. Олар соншалықты нәпсі болып тұрып, соншалықты әбілістің азғыруы болып тұрып, періштелердің амалын жасағандар. Періштелерде нәпсі жоқ. Періштелерді әбіліс, шайтан ешқандай азғыра алмайды. Мүмкін емес. Олардың күнәға барып қала, күнәға оларды итермелейтін ондай бір факторлар періштелерде жоқ, а бірақ адамдарда сондай факторлар бола тұра, ола адамның нәпсі және құмарлығы, азғыруы шайтанның бола тұра, олар ізгі амал жасап иманда болатын болса, онда ол ең абзал жаратылыс болады дейді. Сондықтан біздің екінші тобы ғұламалары адамдардың ізгілері, яғни пайғамбарлары, ізгілері, әулиелері, олар періштелерден абзал дейді. Жаңағы хадис тағы да бар. Яғни періштелер білім жолында жүрген Алланың қолына қамқорлық көрсетіп, құрметтеп
қанатында алып жүреді дейді. Себебі ол құрметті болғаннан кейін. Тағы бір хадисте Алла Тағала Арафатта барлығы дұға қылып тұрған қажыларды көрсетіп, құзырындағы періштелерге мақтанады дейді. Сол қажылар мен құзырындағы періштелерге айтып, міне, мақтан тұтады дейді. Мақталады періштелерге. Бұл нені тағы білдіреді дейді? Алла Тағаланың сол ізгі амалда, құлшылықта, иманда болған құлдарының періштелерден артық абзалдығын білдіреді дейді. Ал енді үшінші пікір айтады. Бұл жерде кесіп шешіп айту мүмкін емес дейді. Кесіп шешіп айту мүмкін емес. Кімнің абзал екендігін біз тек қана Құран аятымен немесе пайғамбар хадисімен ғана нақтылауымыз керек дейді. Сондықтан бұл жерде сәжде етілетін зат сәжде етушіден абзал деп айта алмаймыз. Неге? Себебі Адам алейхиссаламға сәжде жасады. Сәжде жөнінде аят осыдан кейін келеді, оны тағы да кеңінен әңгімелейміз. Адам алейхиссаламға періштелерді Алла Тағала әмір етіп сәжде қылдырды. Яғни Адам алейхиссалам олардан абзал, олардан артық болғаннан кейін деп дәлелге келтіретін ғұламалар бар, оларға айтады. Сәжде оған етілетін нәрсе сәжде етушіден абзал деп айта алмаймыз дейді. Мысал үшін барлығымызда Кағбаға қарай барлығымыз сәжде қыламыз. Кағбаның алдында барлығымыз басымыз дейеміз. Әрине Аллаға сәжде қыламыз, бірақ Кағбаның алдында. Ал енді Кағба ол адамнан абзал емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде келеді. Алла Тағаланың құзырында дейді, бір момын мұсылманның қанының нахақтан төгілуі Кабаның төңкеріліп қалғанынан ауыр дейді. Осындай ауыр хадис бар. Яғни, нахақтан бейкүнә адамның, қылмыскер емес, ол өлім жазасы мен жазаға кесілген адам емес, ешқандай күнәсіз оның қаны төгілді, өмірден өтті. Өкінішке орай біздің заманымызда да ол нәрсе болып жатыр. Сол дейді, анау Кабаның төңкеріліп қалғанынан Алла Тағала үшін ауыр күнә дейді. Бұл нені білдіреді? Яғни адамның абзалдығын білдіреді. Адамның құрметті екен. Уалақад каррамна бәни әдәм. Уалақад каррамна бәни әдәм. Яғни біз адам баласын құрметті қылдық дейді. Адам баласын құрметті қылдық. Оны жаңағы жердің бетінде суда алып жүрдік оны әртүрлі көліктермен деп. Алла Тағала Құранда айтады. Оған аяттарды келтіре беретін болсақ өте көп. Бүкіл жаратылыстың барлығы бізге қызмет жасатып қойған Алла Тағала. Періштелердің өзін бізге қызмет жасатып қойған. Жаңағы білім іздеушіні алып жүретін періште бар. Алла Тағала Құранда айтады, ол менің сондай құлдарыма мен сол періштелерді қызметші қылып қоямын, олардың алдынан артынан қорғап жүреді дейді бір аяттарда айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде бар. Кімде кім кешке қарай аятул курсын оқып, және Бақара сүресінің ең соңғы екі аятын оқып барып, ұйықтайтын болса, төсегіне жататын болса дейді. Алла Тағала оның екі жағына екі періштені қойып қояды. Таң атқанға дейін мына құлымды екеуін қорғап сақтап тұрыңдар деп бұйрық береді дейді. Былай қарағанда бүкіл періштелер, в том числе, бүкіл жаратылыстың бәрі адамға қызмет жасайды. Алла Тағала Құранда айтады: "Уасаххару лакум ма фис-самавати ва ма фил-ард жамиан минху". Бүкіл аспандардағы, жердегі нәрсенің барлығын сендерге қызметтеріңе қор қылып беріп қойды Алла Тағала дейді. Барлығы ол Алла Тағаланың сендерге қызметке беріп қойған нығметі дейді. Аспандар, жердегі мақлұқаттар, бүкіл барлығы. Оны біз әрине уағыздарымызда әрдайым айтып жүрміз. Неге бұны айта береміз біз? Себебі біз Алла Тағаланың нығметін біліп, оның қадірін біліп жүруіміз керек. Нығметін танып, оның шүкірін өтеп жүруіміз керек. Сондықтан Кағба әрине адамнан артық емес. Пайғамбарлар, Алла Тағаланың әулие құлдары, қаншама миллиардтаған мұсылмандар
Кабаға қарап сәжде қылып Алла Тағалаға сөйтіп құлшылық жасап жатыр. Әрине Кабаға тасқа емес Аллаға. Ай енді ол періштелердің адамға сәжде қылғаны оны тағы білдірмейді. Бұл жерде әрине біз Алла Тағаланың аяты, пайғамбардың хадисі болмаса кесіп ешнәрсені айтпауымыз қажет дейді. Бірақ біздің шариғаттың мақсаты сонымен қатар ақылға қонымды ұстаным ол егер де адам баласы өзінің нәпсі құмарлықтарының барлығын жеңіп бүкіл шайтанның азғыруының ешбіріне алданбай құлшылықта ізгілікте адалдықта жүретін болса онда ол иншалла періштелерден дәрежесі жоғары болады. Бұл біздің шариғатымыздың мақсатының және жалпы ақылға қонымды ұстанымның айтар. Алла білушілік. Алла Тағала жаңа мен айттым, "Ини аъламу ғайбас самавати валь арди ва аъламу ма тубдуна ва ма кунтум тактумун" деп аятты аяқтап отыр. Мен сендерге айттым емес пе? Мен аспандардағы, жердегі ғайыптың бәрін мен білемін. Ғайыпты, құрметті бауырлар, яғни болашақты Алладан басқа ешкім білмейді. Бұл Алла Тағаланың Бақара сүресінде қияметке дейінгі ескертулерінің бірі бізге. Ғайыпты, болашақты. Ол палшы болсын, ол бақсы болсын, ол сиқыршы болсын, ол тәуіп болсын, ол жын болсын, пир болсын. Ешкім болашақта не болатындығын үзілді кесілді Алладан басқа ешкім білмейді. Алла Тағала соны ескертіп жатыр. Ла ва индаху мафатихул ғайби ла яъламуха илля ху дейді Алла Тағала. Анъам сүресінде. Бұл аятқа да келеміз, Алла ғұмыр берсе. Бүкіл ғайыптың кілттерінің барлығы да Алла Тағаланың құзырында дейді. Оны Алладан басқа ешкім білмейді деп кесіп айтқан. Жындар егер де Сүлеймен алейхиссалам оқиғасын білесіздер ғой. Ол Сәба сүресінде ол оқиға келеді. Сәба сүресі әрине бізге өте ұзақ, бірақ қысқаша айтып өтейін. Сәба сүресінде Сүлеймен алейхиссаламның оқиғасы, Сүлеймен алейхиссаламның ерекшелігі ол жындарды, бүкіл мақлұқаттардың барлығын өзіне бағындырған пайғамбар. Сүлеймен алейхиссаламның соншалықты патшалығы кең болған, соншалықты мықты болған Сүлеймен алейхиссаламға Алла Тағала сондай мал мүлікті берген, Сүлеймен алейхиссаламнан кейін ешкім оншалықты патшалыққа, оншалықты мал мүлікке ие болған емес. Алла Тағаладан себебі Сүлеймен алейхиссалам солай сұраған. Мулкан ла ямбаги ли ахади мин баъди деп. Уа Раббым, маған сондай мүлік бер, сондай патшалық бер, менен кейін ешкімге ондай мүлікті патшалықты берме деп Алла қабыл етіп солай берген. Сөйтіп Сүлеймен алейхиссалам сол жындардың барлығын қызметке, кәдімгі ауыр еңбекке жегіп қойған. Ауыр еңбекке. Үлкен ғимараттарды соқтыруға, басқа да үлкен сондай ауыр еңбекке олардың барлығын жегіп қойған. Сүлеймен алейхиссалам өзі жоғарыда өзінің тағында отырып бәрін қарап отыратын болған. Сүлеймен алейхиссалам Құранда айтады. Оны Алла Тағала сол өзінің тағында таяғына сүйеніп отырған уақытта жанын алды дейді. Таяғына сүйеніп отырған жағдайда Сүлеймен алейхиссалам Алланың құзырына кетіп қалды. Бірақ ана жындардың барлығы Сүлеймен алейхиссалам тірі отыр ғой деп, ол болып қойған нәрсенің өзін жындар білген жоқ дейді. Сөйтіп барлығы қорққандарынан Сүлеймен алейхиссалам тағында отыр, бізді қарап отыр деп жұмыстарын жалғастыра берді. Сөйтіп Сүлеймен алейхиссалам соншалық біраз уақыт өткен бұл жерде. Әрине оқиға өте кең, оның өзінің уақыты келгенде толығымен айтамыз. Анау құрттар, Алла Тағала айтады, құрттар оның таяғының астынан жеп, сөйтіп аса таяғы құлаған уақытта Сүлеймен алейхиссалам құлады дейді. Себебі енді өмірден өтіп кеткен адам ғой. Сол кезде барып жындар Сүлеймен алейхиссалам өмірден озғанын білді дейді. Егер олар ғайыпты білгенде соншалықты уақыт азапталмас еді дейді. Сүлеймен алейхиссаламның
жаңағы оларға жүктеген міндетін орындап еңбектеніп олай азапталмас еді. Сондықтан жындардың өздері ғайыпты білмейді. Сосын Алла Тағала айтып отыр: "Ва а'ламу ма тубдуна ва ма кунтум тактумун". Сендердің періштелерге айтып жатыр: "Көрсетіп жасайтындарыңды және жасырғандарыңның барлығын мен білемін" дейді. Алладан, құрметті бауырлар, еш нәрсені жасыра алмаймыз. Тағы ескерту. Біздің көрсетіп жасайтын ісімізді де, жасыратын ісімізді, немесе жасыратын ойымызды бүкіл барлығын Алла Тағала біледі. Сондықтан бұл жерде әрине бұл періштелерге ескерту, тәпсірінде бұған қазір келеді түсіндірмелер, бірақ ең бірінші кезекте қияметке дейін бізге ескерту. Сендер ойламаңдар, кейбір қылмысты, кейбір жаман істі жасырып істейтін болсаңдар, ол ешкім білмей қалады, оның есебін бермей қаламыз деп ойламаңдар. Әр күні, әр түрлі тіршілігімізде. Үйде болсын, түзде болсын, жұмыста болсын, бастықтан жасырып, әкемізден жасырып, шешемізден жасырып, әйелімізден жасырып, балашағамыздан жасырып, бір нәрсені, бір жаман істі істейтін болсақ, оны жарайды, олар білмей қалатын шығар уақытша, бірақ Алла Тағала біліп тұр, көріп тұр. Бұл жерде періштелерге ескертуі дейді. Періштелер көрсетіп сәжде жасады. Барлығы Алла Тағаланың әмірін орындап, Адам алейхиссаламға келесі аятта айтамыз, оны сәжде қылды, Алла Тағала оны біліп тұр. Сонымен қатар Әбіліс дейді, өзінің көкейінде тәкаппарлықты жасырды. Адам алейхиссаламның Алланың сондай ерекше мақлұқ екендігін мойындағысы келмеді. Өзінің күпірлігін жасырды, соны Алла Тағала біліп тұр дейді. Мен соның бәрін біліп тұрмын, сендер менен жасырамайсыңдар деп ескертіп жатыр. Енді бір оқиға келеді. Хасан ибн Дияр риуаят етеді. Алла Тағала «Лемма халақа адам раатил малаикату халқан ажаба» дейді. Алла Тағала Адам алейхиссалам жаратқан уақытта періштелердің барлығы таңғалды. Не деген жаратылыс мынау деп. Шын мәнінде адамның жаратылысы ерекше. Оған ешкімнің дауы жоқ. Алла Тағала Құранда айтады: "Валақад халақнал инсана фи ахсани тақуим". Шын мәнінде біз адам баласын, адамды өте керемет үлгіде, керемет, өте әдемі кейіпте жараттық дейді. Біздің бүкіл әрбір мүшеміз, әрбір мысалы жаңағы жеріміз, бүкіл барлығы өзінің орнында керемет үлгіде жаратылған. Біз секілді жаратылған бізден көркем жаратылыс жоқ. Оны мүмкін емес тауып. Әрине біз айтамыз, жылқы керемет жаратылыс деп. Бұл жылқы керемет жаратылыс болғаны бізден көркем емес ол. Жануарлардың ішіндегі бір сұлу жануар шығар. Сұлу керемет бізге қызмет жасайтын мақлұқ шығар. Әдемі, көрікті. Алла Тағаланың құдіретін білдіріп тұратын. Сондықтан да Алла Тағала жылқылар жөнінде сүре түсірген. Бірақ ол адамнан көркем емес. Біздің көзімізге көркем болып көрінген. Біз ерекше жаратылғанбыз. Сондықтан періштелердің өзі таңғалған дейді. Кәуакәннәхум дахалахум мин залика шай. Сол уақытта дейді, Хасан бин Дияр айтып жатыр. Риуаятты жеткізіп жатыр. Періштелер кішкене болса да іштерінде бір көре алмастық пайда болып қалған секілді болды дейді. Мынау бір бізден артық болып кететін болды ғой деген секілді. Сумма ақбала бағдухум аля бағд. Сосын барлығы бір-біріне айтып, мынау қалай болды деп жаңағы бір-бірімен шүйіркелесті дейді. Ва асарру залика байнахум. Бірақ барлығы араларында осыны айтпай жасырып қалды дейді періштелер. Бұл ойларын, пікірлерін, іштерінде кішкене жаңағыдай бір болған бір көре алмастықты. Ма юхиммукум мин хазал махлуқ. Инна Аллаха лам яхлуқ халқан илля кунна акрама алейхи минху деді.
Сендер бұл жаратылыстың осылай пайда болғанына көңіл бөлмек қойыңдар деп бір-біріне айтты. Себебі Алла Тағала қандай мақлұқты, қандай жаратылысты жаратса да, біз негізі одан артықпыз. Одан біз көбірек әдеміміз. Сондықтан ешқандай оған уайымдамай қойыңдар деп бір-біріне солай араларында әңгіме қылды дейді періштелер. Міне сондықтан Алла Тағала айтып отыр дейді. وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. Яғни сендердің ашық жасаған істеріңді де жасырғандарыңды да мен білемін деді. Яғни ол періштелердің жасырғаны осы дейді негізі. Періштелер іштерінде кішкене болса да. Себебі неге? Себебі олар бірінші мен осындай жердің бетінде халифамды, яғни орынбасарымды, осындай ерекше мақлұқты жаратамын деп жариялаған уақытта олар бірден айтты ғой. أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ. Бірден айтты олар, өздерінің көңіл күйін білдірді ғой. Мынау риуаятты Аль-Хасан бин Дияр рахматуллахи алейхи бізге әңгімелеп беріп отқан риуаятты алдыңғы аят растайды. Аятта не деп тұр? Сіз я Раббымыз, сен сондай жердің бетінде білдіріп қан төгетін бір мақлұқ жаратасың ба? Біз саған тәсбих айтамыз, сені ұлықтаймыз, саған құлшылық қыламыз деп сол кезде олар аса көп жаңағы құптамағанын білдіріп қойды. Осы әңгіменің болғанын сол аят растайды деп біздің ғұламаларымыз айтады. Сондықтан Алла Тағала ескертіп атыр. Әй, сендер қалай періштесіңдер ғой. Мен сендердің көрсетіп және көмескі жасағандарын барлығын білем. Бұл шын мәнінде бізге ескерту. Қияметке дейін. Алла Тағала иннаху алимун бидати судур. Алла Тағала жүректе, көкейде, жан дүниеңізде не жатқанын біледі Алла Тағала. Не ойлап тұрсыз? Қандай ниетпен осы жерге келіп отырмыз? Барлығын Алла Тағала біледі. Алладан еш нәрсені жасыра алмаймыз, бауырлар. Алладан еш нәрсені жасыра алмаймыз. Қазақтың айтатын сол, Құдайдан қорықпағаннан қорық деп. Егер де адам баласы Құдайдан қорқатын болса, ол әрбір мезетінде ойлап жүреді, Алла Тағала мені көріп тұр ғой деп. Алла Тағала мені бақылап тұр ғой. Менің мешіттегі жағдайым қалай болатын болса, мешіттегі мінезім, мешіттегі сөзім, мешіттегі іс-әрекетім, мешіттегі өзімді ұстауым үйде де солай болуым керек мен. Үйде бала шағам мен одан сайын мейірімді болуым керек. Одан сайын мен үлгілі әке болуым керек. Одан сайын үлгілі бала болуым керек үйде. Неге? Себебі менің ізгілігім осы отбасымнан басталады. Менің ертең қандай адам екенім осы отбасыммен білінеді. Мен керемет болып жүретін болсам сыртта, халықтың алдында немесе жаңағы басқа жұмыста, бірақ үйде мен дұрыс болмасам, ертең бала шағам менің болмаса жаңағы отбасым ұят тірліктерге барып жататын болса, мен ұятқа алып жататын болса, онда менің әдемі болып көрінгенім бар бекер деп біз ойлауымыз керек. Сондықтан біз барлық жерде бірдей болуымыз керек. Жұмыста болса да, әріптестермен. Міне сонда ол Құдайдан қорқатын адам. Сол кезде ол Алла Тағаланың әр күні бақылап отырған «Инна Аллаха кәне алейкум рақиба» әр күні Алла Тағаланың бақылап отырғанын сезініп жүретін адам. Алла Тағала айтады, Алла Тағала сендердің үстерінен әрдейін қадағалап тұрады дейді, бақылап тұрады дейді. Сондықтан бұл ескерту қияметке дейінгі бізге. Алла Тағала біздің әр уақыт әр мезетте Алладан қорқып, Алла Тағаланың әмірлерін орындап жүргенімізді бізден талап етеді. Сол кезде бізді ұжымда, қоғамда, отбасымызда, достарымыз бәрі құрметтейді. Егер де біз барлық жерде бірдей болып жүретін болсақ. Ал әр кезде әртүрлі болатын адам, оның бойында екіжүзділіктің белгісі бар деген сөз. А екіжүзділік ол күпірліктен де қауіпті дерт. Алла сақтасын. Күпірліктен де қауіпті дерт.
200-ді. Себебі Алла Тағала Құран айтады: "Иннал мунафиқина фид даркил асфали минан нар". Оны біз Бақара сүресінің басындағы аяттарда айттық. Кәпірлерге қатысты 3 аят, момын мұсылмандарға қатысты Бақара сүресінің басында 5 аят. Ал мунафиқтарға қатысты 13 аят Алла Тағала келтірген Бақара сүресінің басында. Ғұламаларымыз оның барлығын біз тәпсірде айттық. Ғұламаларымыз айтады, бұл 200-ліктің қаншалықты қауіпті, жеркенішті екендігін білдіреді дейді. Қаншалықты зиянды екендігін. А 200 адам ол сырты мұсылман, іші кәпір адам. Ал біз әр кезде әртүрлі болатын болсақ, жаңағы халықтың алдында басқаша, өзіміз жеке қалғанда басқаша болады. Демек ол 200-ліктің бір белгілерінің бірі. Алла бұдан баршамызды сақтасын. Алла Тағала 200-ліктен де, күпірден де, күнәдан, Алла Тағаладан қорықпаудан бізді сақтасын. Иншалла Алла Тағала бүгінгі сұхбатымызға, мәжілісімізге береке берсін. Иншалла келесі сәрсенбіде арғата асықпай отырып әңгімелейміз деп ойлаймын иншалла. Алла Тағала келген қадамдарыңызды сауапқа жазсын. Алла Тағала осы бүгінгі мәжілісімізді берекелі қылып, періштелері қоршаған, рахымына бөленген, өзінің құзырында мақталған мәжілістерден қылсын. Алла Тағала осы өзінің аяттарын, өзінің кітабын, пайғамбарының шариғатын үйреніп атқан, ұғынып атқан, түсініп атқан осы сұхбаттарымызды, осы мәжілістерімізді, басқа да бауырларымыздың, ұстаздарымыздың дәрістерін иншалла тоқтатпасын. Сіздердің де қатарларыңызды иншалла көбейте берсін. Субханака бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля анта, настағфирука ва натубу илайк.